Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге Карпатка деп аталатын торттың рецептісін ұсынамын. Кейде бұл тортты эклер торты деп те атайды. Дәмді және ерекше. Видеоны қарамас бұрын менің Instagram парақшама тіркелуді ұмытпа. Қайнатпалы қамыр жасаймыз, яғни заварное тесто. Ыдысқа сүт құямыз, оның үстіне су құямыз, сары май саламыз. Бір шай қасық қант саламыз, және де шым-шым тұз саламыз. Орташа отқа қоямыз, барлығы ерігенін күтеміз. Мінекей толықтай еріді. Енді осы ыстық массаға біз барлық ұнды бірден салып жібереміз, және де тез-тез қасықпен немесе силиконды күрекшемен араластырамыз. Бұл бізде қайнатпалы қамыр, оттың асты жай шығып тұруы керек. Осы ұн салған соң араластырып, қамыр бірігіп, жаңағы өзі осындай қалыпқа енгенше араластырамыз. Шамамен мен 5 минуттай араластырдым. Бұл қамыр дәл эклердің, профитролидің қамыры секілді дайындалады. Енді 5 жұмыртқаны ыдысқа салып, жақсылап араластырамыз. Әзірше біздің қамырымыз суый тұрсын, қатты ыстық болмау керек. Оның қатты ыстық еместігін тексеру үшін қолдарыңызды осылай тигізіп көрулеріңіз қажет. Қатты ыстық болмау керек. Егер өте ыстық болатын болса, жұмыртқаны қамырдың үстіне салған кезде пісіп қалуы мүмкін. Енді осы жұмыртқаны барлығын бірден қамырдың үстіне салып жібереміз. Миксердің ең жай жылдамдығында жақсылап араластырамыз. Қамыр бірігіп, кәдімгідей қайнатпалы қамырға айналғанға шейін араластырамыз. Міне осындай жаңағы консистенцияда болады. Тағы да көрсетейін сізге. Осындай болып тұру керек мұны. Лопатканы былай көтергенде осылай қамыр жай ғана ағып тұрады. Енді бұл қамырды пергамент қағаздың үстіне саламыз. Жартысын саламыз қамырдың. Және де шпательмен немесе қолдарыңызды су алып, жаңағыдай осылай жайсаңыздар болады. Жұп-жұқа қылып жайып шығамыз. Толықтай противеннің көлеміндей қылып жайып шығамыз. Бұл қамырды 190 градуста 15 минут пісіреміз. Одан соң градусты 160-қа дейін азайтамыз, және де тағы 10 минут пісіреміз. Екі қамырды да дәл солай жасаймыз. Жаңа қалған қамырды пергамент қағаздың үстіне салдым, оны да солай пісіріп алдым. Енді кремін дайындаймыз. Мен кілегейден жасалатын крем дайындаймын. Қалауыңызша сметанный, творожный, заварной кремдерді қолдана беруге болады. Салқынды кілегейді алып миксермен жақсылап шайқаймыз. Үстіне қант ұнтағын саламыз. Мен дәміне қарай 3-4 қасық салам әрдайым. Жақсылап араластырамыз. Кішкене қоюлана бастаған кезде творожный сыр, яғни сүзбелі ірімшікті саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді қоюланғанша, осылай крем болғанша біз араластыруымыз қажет. Кілегей міндетті түрде пайызы 33-35% болу қажет. Бізде қамыр пісті. Толықтай суыды, міндетті түрде суытыңыздар. Енді оны 2-ге бөлеміз. Және де қазір торттың соңында мен шоколадты глазурмен әсемдеймін. Ол үшін кілегей мен шоколадты араластырып қоям да, жай отта ерітем. Ал енді тортымызды жинаймыз. Осы жаңағы әр корждың үстіне 2-3 ас қасықтан крем саламыз, жақсылап жағамыз, және де бірін үстіне салып коржда тортымызды біріктіреміз. Шоколадты глазур дайын болды. Сливки мен жаңағы шоколад ерді. Енді осының үстіне құямыз. Негізі бұл шоколадты құймас бұрын тортты тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қойған дұрыс. Өйткені кремі қату керек. Бірақ мен олай жасамадым. Уақыт тығыз болған соң бірден құйып жібердім. Байқасаңыздар, менде крем кішкене жағылып жатыр.
бірақ оның үстіне жаңғақ салатын болсаңыз, мен сияқты миндальный слайсы салатын болсаңыз, одан сайын әдемі бола түседі. Шоколадты глазурды құймас бұрын сіздерге кеңесім, бірден құймаңыздар. Тоңазытқышқа қойып қойыңыздар тортты, одан соң барып құйыңыздар. Сол кезде торттарыңыз одан сайын әдемі бола түседі. Ал енді тортты мен қазір кремі сіңу үшін бірнеше жаңағы сағатқа тоңазытқышқа қойып қоям. Бірақ сіздер бірден кесіп жей берсеңіздер де болады.